Қош келдің, Флинт. Мәс саған. Бар өміріңді осында өткізген екенсің ғой. Не? Қалай істейтінін айтайын. Үстінен соғиямыз, ал астынан тамақ аламыз. Демек, сен оны стратосфераға жіберіп, сол жердегі бұлттарды буға айналдыру арқылы осы нәтижеге жеттің бе? Бұл ойың миға қонат. Маған ұнады. Негізінде бұлтта су болады емес пе? Сол үшін құрылғыңды сол жаққа жібердің ғой. Солай ғой, иә? Иә, сол үшін. Солай еттім. Дұрыс, иә. Иә, солай. Дұрыс. Бәрі гидрогенетикалық өзгерістерге байланысты істеледі. Иә. Судың молекуласы микротолқынды радиациямен шағылсады, сосын генетикалық өзгеріске ұшырап тамаққа айналады. Сонда пиццаға да айнала ма? Иә. Тортқа ше? Күрішке? Ол да тамақ қой. Етке ше? Иә. Алмаға? Макаронға? Иә. Шұжық қосқан жұмыртқа ше? Тамақтың барлық түріне айналады. Қуырылған тауыққа ше? Ойласаң болды, қандай тамақ қалайсың, сол тамақ болады. Қуырдақтың көкесі осы? Қуырдақ та тамақ. Тосапқа айнала ма? Саған тосап ұнай ма? Ұнағанда қандай? Маған да ұнайды. Жаңғақ майда ұнай ма? Жоқ. Жаңғақ майына аллергиям бар. Ал менде сол Аты қандай? аллергия. Құрылғыңды айтам. Солай ма? Флинт Локвудтың диатоникалық өзгеріс арқылы тамақ жасайтын құрылғы. Қысқаша айтқанда, Филдо аджап. Филдор мағжап? Филдо аджап. Филде мұжғау? Филдо аджап. Мені түсіндіре бер. Қазір ол судан тамақ жасайды. Қазір ме? Мен олай ете алмайым. Сендерге бірдеңе көрсетейінші оданда. Бұл не? Бұл не нәрсе? Қандай сүйкімді. Басамын, қоямын, қосамын, жапсырамын, айналдырамын, сызамын, қосамын, қараймын. Мынаған қарағанма 3 сағат болды ғой. Білем. Істеп тұр. Таңғасқа не жегің келеді? Аю тәттісін. Стив, жоқ. Оны жегенде қандай болатыныңды білеміз ғой. Жұмыртқа жейік. Иә. Тәтті нан. Апельсин шырыны. Сосын шұжық. Қауіпсіз бе әйтеуір? Қорықпа, менде сақтық танытқыш бар. Бір жағдай болса, бірден белгі береді. Қауіпті жағдай болса не болады? Білмейм. Ондай өмірі болмаған. Жақсы, атылып кетпейтін шығар. Не? Шұжық. Балықты алқапта чизбургер жауып кетті. Енді батыс жақтан таңға ас жауады деп болжануда. Менің болжамымша, күн жұмыртқалы болады. Sunshine, lollipops and rainbows, everything that's... Yeah!